25 жылдыққа 25 игі іс. Осы бастаманы қолға алған оңтүстік Қазақстан облысының тәуелсіздікке тартуы мол. Бүгін Қазығұрт ауданында жаңа көпір ел игілігіне берілді. Енді Қосағаш елді мекендегі тұрғындар үшін аудан орталығына қатынау қиынға соқпайды. Ауылдағы ағайынның қуанышына Нұрбек Байбосын куә болып қайтты. Қосағаш ауылында 1500-дай халық бар. Бақтияр ақсақал осы елді мекенде 50 жылдан бері тұрады. Қарияның үйі тура Қаржан өзенінің маңында. Ескі өткел тозығы жетіп құлауға айналғанда жаңа көпірдің салынуын асыға күткен. Су бір жерде жатпайтын, біресе былай аунап, біресе былай аунап, атпанан зорға өтетінбіз. Бұда 30 жылдан ассақ қызмет етті бұл көпіріміз. Ақырында тозы, темірде тозады, темірде сынады екен. Жаңа көпірдің құрылысы өткен жылы басталған. Облыстық бюджеттен 126,15 миллион теңге қаражат жұмсалды. Бұл тәуелсіздік жылдарында аудан көлемінде салынған 8-ші көпір. Қосағаштың оңтүстігімен теріскейін жалғайтын көпірдің ұзындығы 90, ал ені 8 метр. Бастысы халық пен көліктің өтуіне жағдай жасалған. Былтыр 40 айында біраз жұмыстар басталып, ауа-райы қолайлы болуына байланысты, қыс айында да біраз жұмыс жасаған жағдайымыз бар. Бір ауыл болғанмен екі елді ажыратып отырған ақсақалдарды айтып отырады ғой, тентек Қаржан өзені деп. Соны құдай қаласа, мектептің оқушыларына да, көліктің қатынасы да керемет болып қалды қазір. Қазығұрт ауданында 2020 жылға дейін тағы осындай 4 көпірді салу жоспарда. Нұрбек Байбосын, Нұрмахан Мұсатов, Нұрмахан Бекмұратов, қорытынды жаңалықтар, оңтүстік Қазақстан облысынан.